ұлтының азаттығы мен теңдігі жолында шыбын жанын құрбан еткен атпал азаматтың бірі Қайрат Рысқұлбеков болады. Сот келе жатыр, орнымыздан тұрамыз. Жазаланушы Қайрат Рысқұлбеков сот залына әкелсін. Үкім, Қайрат Рысқұлбеков кінәлі деп табылып, мынандай қылмыстық жазаға тартылсын. Қазақ кср қылмыстық кодексінің 60-шы бабы бойынша 3 жылға бас бостандығынан, 65-ші бабы бойынша 15 жылға бас бостандығынан айыруға, Қазақ кср қылмыстық кодексінің 73-тен 1-ші бабы бойынша ең жоғары өлім жазасына атуға кесілсін. Құлынымның не жазығы бар еді? Тыныштық сақтаймыз. Қайрат Рысқұлбековның ақтау сөзі тыңдалсын. Әкет аяу, пайғамбардай жасын бар, туа үйі сіздегі басылдар. Қаттайған үшінен жауап, кесір олдау үстекілді масылдар. Айналайын қарындасын қарам, қолдақ сенмені болған. Қарғы жетіп азаптақтың ағым, айтшам қандай болған. Айналайын үненчеуім қолым, сенемасы үзіледі жұлдызым. Сен ерке ағылжын көямай, кетіп барымен өре қолым. Қалдым жанынан жасым, құпешік досы жансың. Қошын, жоқ болсын қайрана, көзін ақшалдығым жақсыңды. Надан тағы басым бар, 21-де жасым бар, қысқалдықтай қаным бар, бос тобадай жаным бар. Алаң десен алыңды, Қайрат деген атым бар, қазақ деген затым бар, ерке тұқты құрбанды, адам десен ал. Шерлі шумақ, шертілсінші төкпелеп, желтоқсанда шаттанатын жоқ себеп. Дәл осы күн Далатау мен Қараспан тұратындай өкініштен өкпелеп. Өксіп өлең, ашылмай тұр қабағы, желтоқсанда жастығым бар жаралы, куә болған қайғысына қазақтың жабығып тұр Алматының алаңы. Желтоқсанда өкініш бар қинайтын, өзегіме, өлеңіме симайтын, қыршын кеткен ғұмырларды еске алып шертіп тұр ғой, бір мұң дәуен сырнайтын. Басымызға орнасын деп батпан бақ, қазақтағы атқа қонған аттандап, желтоқсанда ерлігім бар жазылған, тарихымның беттерінде ақтаңдақ. Аспанымның түріп тастап түндігін, алтын күнім шуақ шашып тұр бүгін. Кең даламмен желде есіп келемін еркіндіктің, қолыма ұстап тізгінін. Желтоқсанда ашып тарих бір бетті, алты алашқа үміт отын үрлетті. Азаттықтың құрбандарын жас ұрпақ жылап тұрып еске алуға міндетті.